Бангкокте жаңа қалалық парк тұрғындардың сүйікті орнына айналды. Бұл Бенджа Кити орманды бағы. Өсімдіктер, ағаштар, су қоймасы және құстар қаланың шуынан бір сәтке болса да демалуға көмектеседі. Бетонды қаладан шаршаған халық күнде осы паркке келуге асығады. Әкімшілік 2030 жылға қарай қаланы барынша көгалдандыруды жоспарлап отыр. Бұл жерде ағаштың көп түрі отырғызылған. Сондықтан маған бұл бақ қатты ұнайды. Құстар тек азық бар жерге ғана ұшатынын білесіз бе? Мұнда құстар өте көп. Өйткені өсімдіктің барлық түрі бар. Бұрын бұл жерде Таиландтың темекі шығаратын фабрикасы болған. Оны жасыл орманға айналдыру үшін бірнеше жыл кетіпті. Қазір тіпті машинаның да дыбысы естілмейді. Бұрыннан келе жатқан 1700 ағаштың жанына тағы 7000 ағаш отырғызылды. Біз жасап жатқан жұмыс ойдағыдай болып жатыр. Тұрғындарға ұнағаны қуантады. Өйткені біз бұны халық үшін жасадық емес пе? Әрине, қоршаған орта үшін де пайдасы бар. Осы орманға қарап, адамдар табиғатқа жақын болып, оны бағалай білуді үйренеді. Су қоймалары мен кішкене аралдардың арқасында сулы батпақты орта да бар. Бұл жабайы табиғат үшін пайдалы дейді мамандар. Демалыс күндері орманның ортасымен 12 мың адам өтеді. Қала әкімшілігі парктің аумағы алдағы уақытта өсетінін хабарлады. Маған сауда үйлерінде, қала көшелерінде серуендеген ұнамайды. Мен таза ауада қыдырғанды ұнатамын. Біздің қалада мұндай орын табу оңай емес. Ал мына орманда жүре бергім келеді. Ал Грузияда ерекше көпір ашылды. Оның ерекшелігі ол шыныдан жасалған. Жабайы табиғаттың ортасында биік құздар мен сарқыраманың жанында салынған көпірдің ұзындығы 240 метр. Шын арқылы төмендегі орманның сұлулығын басқа қырынан байқауға болады. Бұл мен болған ғажайып жерлердің бірі, тек Грузияда ғана емес әлемде деп айталам. Мен көп елде болдым. Сөзсіз мына көпір танымал орындардың біріне айналады. Әсіресе интернет, Инстаграм арқылы тарап кетеді. Дәл солай болады. Көпірдің құрылысы 2019 жылы басталды. Оған 39 миллион ақш доллары жұмсалды. Жобаны израильдік Кас Ленд компаниясы қолға алды. Көпір билеті 29 лариден басталады. Бұл 1 доллар. Көпірден бөлек бұл жерде адреналин жақсы көретіндер үшін арнайы зиплайнмен жүретін велосипед те бар. Қорқынышты, әрі қызық сезімде болдым. Велосипедті? Иә, сездім. Бірақ жіпті сезбедім. Өз қорқынышымды жеңуге жақсы мүмкіндік екен. Табиғатты сақтай отырып, біз туристерге экстремалды экотуризмнің қауіпсіз түрін ұсынамыз. Бұл жабайы табиғатқа зиян келтірмей, туристерді қызықтырудың жақсы үлгісі. Көпір орналасқан Салка қаласын туристер көп біле бермейді. Енді осы көрнекі орынның арқасында қыдырып келушілердің саны артады деп сенеді инвесторлар.